Бүгін тағы бір суыт хабар көпшіліктің қабырғасын қайыстырды. Танымал актер Дархан Дайырбек өмірден озды. Ол 1968 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. Еңбек жолын Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрынан бастайды. Марқұмның соңғы түскен туындысы Алматы арнасынан көрсетіліп жатқан карантин телесериалы. Онда ол аты жаман вирусқа сенбейтін блогердің рөлін сомдайды. Мен коронавирус жоқ деп шештім. Ал дәрігерлер 2 миллион теңген алу үшін жоқ вирусты бар деп өздеріне жұқтырып отыр. Дархан аға актер ретінде айтар болсақ өте талантты актер еді. Себебі ол кісінің әрбір сомдаған рөлі, әрбір қатысқан жобасы қалың көрерменнің көзайымына айналған жобалардың бәрі дерлік. Ол кісі өзінің басқаларға ұқсамайтын ерекшеліктерімен есімізде қалды. Теріс қақпай театрының әртісі ретінде де көрерменнің ыстығы ықыласына бөленген Дархан Дайырбек, Әкім, Құдалар, Тамада ісі, Қазақша тонау фильмдері арқылы қазақ көрерменнің есінде қалған. Сондай ақ Бастық боламын, Бақытсыздар бағы, Елдің баласы, Күй ғұмыр сериалдарына да түскен. Өнердегі үзеңгілістері Дархан ақкөңіл, жайсаң Жанет деп еске алды. Қулық сұмдық деген жоқ. Ойнаса, ойнаған жарасқандай, әзіл қалжың жарасқан азамат. Қуланып бірдің жасса, өзінің ақ көңіл көзінің көрініп тұратын еді. Қуланып тұрғаны. Кімге болсын көмек қолын созуға даяр еді қашанда.